Я должен знать имя и адрес этого заказчика, нахуй. Говори, блядь. Е, көке, біріншіден, мен стукач емеспін, нахуй. Екіншіден, мен ештеңе білмеймін. Мен тақтай қылмашы, мен түсінікті ма? Ладно, тогда будем говорить по-другому. Е, братан, керек емес. Қалай керек емес, нахуй? Блядь, он все знает, теперь говори, блядь. Кто заказал, нахуй, убить мою дочь? Говори, блядь! Айтты ғой, ештеңе білмеймін, нахуй. Білесің, нахуй! Походу, братан білмейді мынау. Эй, ты, отойди, нахуй, Бола! Говори, блядь, это твой шеф, да, заказал? Это твой шеф, блядь! Айтып тұр ғой, братан, действительно білмейді он. Серьезно білмейді мынау. Блядь, нахуй, айт! Білмейді, немене дикий болып тұрсың, бро? Э, в смысле дикий, нахуй? Немене соны, нахуй, блядь? Бауырым сияқты жақтап тұрсың, отойди, Бола, нахуй! Бауырым жақсап жақтап тұрған жоқпын. Кейінгі кезде сен нервный болып жүрсің, братан. Бля, Бола, заебал, жап аузыңды! Вот видишь, нахуй? Ради дочки, нахуй. Я, блядь, любого завалю, сука. Теперь говори, нахуй. Кто заказал, блядь? Говори! Братан, атпаш, братан, өтініш, атпаш, братан. Мен ештеңе білмеймін, братан, рас айтамын, құдай ақ, братан. Мен ештеңе білмеймін, братан. Мен просто Мади мен Қанаттың айтқанын ғана істеп жүрмін, братан. Кім? Мади мен Қанат, братан. Құдай ақ, мен сіздің қызыңызды өлтірген жоқпын, братан. Рас айтамын, братан, мен просто барып кел ғана шауып келдім, братан. Бұл Ой, батька. Бәлә, кеудесін қағып да. Стукач емеспін деп қоя ма? Ёт. Ой, ебать, мать. Да ну нахуй. Э, братандар, что за постанова, нахуй? Да мы просто тут кино снимаем. Ой, бауырым. Е, Буба, е, жата тұрмадың ба кішкене? Қайтып жатасың, жер суық.